Баршаңызға ассалаумағалейкум, арнама қош келдіңіздер. Мен сізге бүгін тағы да бір ПП диеталық нанның рецептімен бөлісемін. Сондықтан арнамнан алыстамай видеомды соңына дейін көрсеңіздер. Бұл нанды қанша жесеңіздер де семірмейсіздер. Сондықтан қорықпай диета ұстап жүрсеңіздер, ПП тағамдар жеп жүрсеңіздер, міндетті түрде ас мәзірлеріңізге қосып қойсаңыздар болады, және де жасап көруге кеңес беремін. Толық рецепті төмендегі описаниеге жазып қалдырамын, сол жерден көріп алсаңыздар болады. Бұл жерде чечевицамызды мен түнде жуып, тазалап, және де үстінен суымыз батып тұратындай етіп, чечевицамыздың үстіне суымыз батып тұратындай етіп қойып қоямыз бір түнге. Содан соң барып таңертең тағы бір жуып жіберіп қолдана берсек болады. Енді жуылған чечевицамыздың үстінен қаймағымызды, сүзбемізді, жұмыртқамызды салып, жақсылап блендерлеп алатын боламыз. Бұл нанды қанша жесеңіздер де семірмейсіздер, себебі құрамында ешқандай да ашытқыш жоқ. Сондықтан сіздер де диета кездеріңізде дәл осы нанды жасап қойсаңыздар болады. Бұны кез келген тағам түрлерімен жей берсеңіздер болады. Енді осы массамыздың үстінен аздап көз мөлшерімен тұз саламыз, және де қопсытқыш салып жақсылап араластырамыз. Бұл нанды кез келген жаңағыдай тағамдармен жей берсеңіздер болады. Таңғы асқа мысалы сармаймен де жесеңіздер болады. Салаттармен де кез келген тағам түрлерімен үйлесе береді. Сондықтан міндетті түрде жасауыңызға кеңес беремін. Енді пісіретін формамызға салып аламыз. Менде силикондық форма. Бұны кез келген жаңағыдай кондитерлік магазиндерден таба аласыздар. Мен бұл силиконный форманы 1200 теңгеге алғанмын. Енді пешімізді міндетті түрде алдын ала қыздырып қойыңыздар. Қызып тұрған пешімізде 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Енді қызып тұрған пешімізде айтқанымдай 35-40 минут пісіріп аламыз. Нанымыз дайын пісіп шықты. Өте керемет жұп-жұмсақ болып пісті. Қазір сіздерге толығымен жылығаннан кейін арасын кесіп көрсететін боламын. Міне сізге кесіп көрсетіп жатырмын. Қарап тұрсаңыздар, өте жұп-жұмсақ болып шыққан, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап жеп көріңіздер. Және де менің арнама тіркеліп лайк, комментарий қалдырып кетсеңіздер, алдағы уақытта сіздермен тағы да пайдалы тағамдармен, және де тез жасалынатын тағамдармен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.